сіз үшін мінсіз бақыт ең қатерлі нәрсе өз үшін лайық деп таныған әскі қандай қасиетті бойыңызға тартуыңыз керек Қайрат Мырзаханов әнші меламен тобының мүшесі сіз үшін ең қатерлі нәрсе не ата-анасынан бұрын баласының өмірден өту шығар. Осыдан 2 жыл бұрын менің басымнан сол менің басымнан болғанда өзім көзіммен көрдім. Бір мусор тұр екен, мусорда айналасында бір атамыз тақия киген, үсті басы тап-таза. Сонымен сұраймын ғой, ата сіздікі жай ма, мына жерде не істеп жүрсіз деп. Сөйтсем ол кісі ораза уақытында. Ол кісі айтады, мен осы жерден памперстер жинап жүрмін дейді. Өзімнің кемпіріме дейді әйеліне, апамызға. Неге десем, ол кісі сөйтсем ауырады екен. Ауырған кезде кәдімгі нәжіс жіберіп ауырады екен, бара алмайды екен. Жағдайлары өте төмен. Сол кезде байқадым, бір ақ баласы бар екен. Өзінің тірі кезінде 4 баласы ма, 5 баласы өмірден өткен. Не істерін білмейді. Қолында балалары жоқ. Жағдайы жоқ. Сонда нәрсені көрген кезде ең жаман қатерлі нәрсе сол шығар деп ойлаймын мен. Сіздің қай жерде өмір сүргіңіз келеді? Әрине Қазақстан. Өйткені туған жерге не жетсін. Енді оны мен ойлаймын, дәл қазір Қазақстанда жүрген кейбір жастар ол нәрсені түсіне бермейтін шығар. Ол нәрсені шетелдегі қазақтар көп түсінеді. Шетелдегі мысалы қазір бәрібір де біздің Қытайдағы қандастарымызға оңай болып отқан жоқ. Қанат бауырымыз, Қанат Ислам боксшы. Сол айтқан кезде көзіме жас келді, еріксіз. Сол кезде ол айтқан, менің әкем айтатын дейді. Анау мешітті көп жаққа, тау жаққа біз кетуіміз керек балам деп. Маған айта беретін дейді. Бірақ сол кезде Қазақстан деп етілмеген дейді де, отанымызға қайтуымыз керек, таудың ар жақ бетіне қайтуымыз керек деп айта беретін дейді. Сол кездегі елге деген махаббатын айтқан кезде, олимпиадада боксты жеңген кезде өзімнің бауырымнан күшім асып кетпесе кем түспейтінін біліп тұрып Қазақстанның туын биікте шырқағанын қаладым. Содан кейін мынау Қытайдың киім киім келген жоқ, Қытайдың туын киім келген жоқ. Үстіндегі олимпикасында Қытайдың туы екен де. Ауырып қалдым болмаса кірлеп қалды, бір нәрсе болып қалды деген сияқты. Кимеудің амалын жасадым. Сол кезде бірінші рет сол Бауыржан деген ағымыз бар, Бауыржан Оспан деген кісі сол Қанат бауырымыз алдырған кезде Қазақстанға түскен кезде бірінші менің амалым жерді сүйдім дейді де. Сонда әр қазақтың бауырын құшақтап сүйгім келді дейді де. Бауырларым қалайсыңдар деп. Бірақ олар мені түсінбейді дейді де. Олар түсіну үшін басқа өзге елде туылып өзінің отанының отанға деген махаббатын бірінші сезіну керек дейді. Сол көпшілік соны бағаламайтын шығар. Сол себепті мен ойлаймын, Аллаға шүкір еліміз өте жақсы қазір. Дамып келе жатыр. Кім не істейін десе өзі біледі. Сондықтан да біз жас ел болғаннан кейін Алла қаласа бізде бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Сіз үшін мінсіз бақыт деген не? Тәуелсіз елің болған. Мен үшін мінсіз бақыт. Алланың саған берген басыңа не береді соған соны бақытты сезіну керек деп ойлаймын мен. Сіз қандай қателіктерді кешіруге болады деп есептейсіз? Адам жалпы енді кешірімді болу керек деп ойлаймын. Сіздің ең сүйікті тарихи кейіпкеріңіз? Әлихан Бөкейхан, Ахмет Байтұрсынов. Әлихан Бөкейхан айтады ғой, ер жігіттің елге қызмет етуі мен немнен емес, мінезімнен деп. Абай атамыз бар, көп ел үшін қызмет еткендердің барлығын айтуға болады. Осы өмірдегі үлгі тұтатын кейіпкеріңіз бар ма? Осы өмірдегі әрине, ол біріншіден өзімнің әкем деп айтсам болады. Дәл қазір қазақ ел үшін терлеп жүрген ағаларымыз көп. Соның ішінде маған қатты ұнайтыны өте әңгімесі дұрыс Омар жәлел ағаны айтам.
өзім тыңдайдым. Өнердегі көп қой, Сәкен ағамыз бар. Негізі көп ары мынау деп бір бөліп жаралмайды екен. Сіз ер адамның бойындағы қандай қасиетін жоғары бағалайсыз? Бір сөзді шығар. Бір сөзді болу керек. Сөздерінде тұрмайтын жігіттер көпті. Жігіт болғаннан кейін сөзінде тұрса, айтқанда тұрса, айтқанын істей алса, ол ер азаматқа тән қасиет деп ойлаймын мысалы. Сіз әйел адамның бойындағы қай қасиетті жоғары бағалайсыз? Әрине, біріншіден ер азаматын сыйлайтын әйел адам жақсы деп ойлаймын, өйткені ол ерінің разылығын алу арқылы жәннатқа кіреді дейді. Ол сөздің астарында үлкен мағына жатыр. Барак Обама бір мейрамхана келсе болады, келсе әйелімен келіп тұрған. Сөйтсе әйелі сол мейрамхананың бастығымен Барак Обаманы таныстырыпты. Осылай оны ресторанның бастығы деп. Сөйтсе кейін екеуі столға барып отырса, әйелі айтады дейді. Көрдің ба, бұл менің кезінде жігітім болған деген сияқты. Сөйтсе Барак Обамаға айтқан екен, Барак Обама айтқан екен, егер сен осыған күйеуге шыққан кезде осы ресторанның бастығы болатын едің деп. Сөйтсе әйелі айтады екен, жоқ, мен оған күйеуге шыққан кезде ол президент болатын екен, болады екен деп айтқан екен. Сіздің ең сүйікті ісіңіз? Енді жалпы адам баласы өзінің сүйікті ісімен айналысса, ол бақытты болады. Өзіне қатысты. Өткенде қай бір бауырымыз айтып еді, өзінің сүйікті ісімен айналыспаған адам террорист деп. Сонымен қатты келісемін, өйткені ол өзінің не істеп жатқанын білмесе, үлкен қателік сол шығар. Сондықтан да өзінің сүйікті ісімен айналысу, өзіне не жақын, бойына не жақын, сонымен айналысу керек деп ойлаймын. Қазіргі Қайрат 25 жастағы Қайратқа қандай ақыл айтар еді? Бұл сұрақ ойлады керек екен бұл сұраққа. Бұндай сұрақ қойылмайды негізі. Достарыңыздың қандай қасиеттерін жоғары бағалайсыз? Дос жылатып айтады, қас күлдіріп айтады дейді. Сондықтан да барлық менің кемшіліктерімді бетім айтып отырса, соны мен дос деп санаймын. Өйткені мен енді білмейміз ғой, енді бірақ небір достар бар ғой, небір таныстар бар, бетке күліп, әсіресе өнерде бетке күліп тұрады, сыртынан басқа әңгіме айтады. Сол нәрселерді естіген кезде жағаңды ұстайсың, бірақ шынайы дос деген сенің кемшілігіңді бетке айтатын адам шығар. Сіздің ең басты кемшілігіңіз? Бойда кемшілік көп әрине. Кей кезде көп ұйықтап қоясың, жалқаулығың ұстап қалады. Жоқ, тұр кет деп ішіңнен бір тұрып анан істепса деген нәрсеге кей кезде күшің жетпей қалады. Кемшілік көп қой негізі. Кемшіліксіз адам болмайды расымен де. Барлығын түзесе, бірақ ол адамның қолынан келеді деп ойлаймын. Сіз үшін ең үлкен бақытсыздық не болар еді? Ең үлкен бақытсыздық, мен ойлаймын, бір өзінің еңбегін бағаламаған шығар. Өйткені өзінің еңбегін бағаламаған адам әр жерге басын соғады, сөйтіп құрдымға кетеді. Сол үшін ойлаймын, мен өзімнің де бір бойымдағы бар нәрсе деп ойлаймын, кей кезде өзімнің еңбегімді көп жерде бағаламай жатамын. Немқұрайлы қарап жатамын мысалға. Солардың бірі сол деп ойлаймын енді. Әлемді қалай өзгертуге болады деп ойлайсыз? Өнерде жүріп мысалға әлемге шығып кетіп, ешқандай сырғасыз-бырғасыз әлемді жаулап жүрген, әлемді өзінің өнерімен бауырып жүрген Димаш Құдайберген бауырымыз. Ол алды да әлемге несіді, қазақша әнет қысып қойды. Ол қазір ақ деген ақ, қара деген қара оны. Өйткені ол өзінің бойындағы Құдайдың берген дарымен байытқан кезде не айтса да сол арқылы мен ойлаймын, дінге де келтіре алады ол адамдарды ше. Менің түсінігімде сондай енді, бұл кең тараған әлемді кеңге тарататын, әлемді танытатын өнермен спорт болғаннан кейін осы нәрселердің бір септігі бар шығар, осы әлемді өзгертуге осы адамдардың. Сіз үшін батырлық деген не? Өзінің жанұясын дұрыс жеткізе алған, тәрбиелей алған, дұрыс тәлім тәрбие берген адам, туыспен қарым қатынасы жақсы болған адам, өзінің нәпсісін жеңген адам батыр адам деп ойлаймын. Өйткені батыр деген
біруді бұрып құлатқан емес қой. Ол жоқ, Алла Тағала нәпсісін жеңген деп айтады. Тән қуаты мен жан қуатын қайдан аласыз? Тән қуатын мен жан қуаты өзімнің жанұям деп айтсам болады. Өйткені маған рух беретін, сенімділік беретін, өмір бақи көз ашқалы маған рух берген ол менің ата-анам. Жанұямнан алам, бағанағы энергиясы таусылмайтын қазақтың алдында жүрген өзімнің жақсы көретін ағам, өнердегі Сәкен ағамнан алам. Олар көп. Біз Алла Тағала бір алдыңа әкеп қойды өзі. Қандай қасиетті бойыңызға дарытқыңыз келеді? Әр нәрсені қазір мен әр нәрсені жазып жүрем. Не істелді, не істелмеді. Өйткені адамның ойында жүретін болса, ол нәрсе адам оны ұмытып кетеді. Адамның екінші аты бар ғой, ұмытшақ деген. Сондықтан да соны жазып, әр нәрсені уақытымен орындап, оның өзі бір қасиет деп ойлаймын. Бойымдағы кемшілігімді түзеу. Не нәрсе, мысалға бір жерге барып, даже мен сіздердің бағдарламаларыңызда менің қандай сұрақтарға мен жауап бере алмадым. Мысалға болмаса дұрыс жауап бере алмадым. Сол нәрсеге барып, үйде өз-өзіммен жұмыс істеу. Ол бағанаға білім алу болсын, ол бағанаға спорт болсын, ол бағанаға YouTube-тан, мысалға болмаса интернеттен не көрдің, не көруге болады, не көруге болмайды. Өйткені қазір YouTube-та, интернетте қаншалықты зияны көп болса да, соншалықты пайдасы да бар. Сол пайдалы жағын көп іске асыру. Сол жағында қолға алудан. Жаныңызға серік еткен сөзіңіз бар ма? Еңбек етсең ерінбей, тойғанда барын тілегенбей деген бар. Өйткені қанша айтылса да ол ескірмейтін мақал. Өйткені әр еңбек еткен адам міндетті түрде ол өзінің жемісін көреді. Мысалға кейбіреулер бар, оны да шатастырып алмау керек та. Кейбіреулер бар да, мен сабақты 5-ке оқыдым деп көп ойланып, көп жерде тәуекелге бармай қояды. Өйткені мынау әлемдік ғалымдардың айтуы бойынша статистиканы салыстыратын болса, 2000 оқыған мен, 2000 деп не енді бір троечникпен бағанағы 5000 оқитындар салыстыратын болса, көп жетістікке жеткендер троечниктер екен. Өйткені троечниктер олар ойланбайды екен. Именно тәуекелге келген кезде ойланбайды екен де, бұзып жарып шығып кете береді екен де, болса болды, болмаса жоқ. Ал 5000 оқығандар бәрін ойлайды ол. Алдын, артын, ол алдын ана жақтан былай болып қалса, мен абыройым түсіп қалады, болмаса, мына жерде болмай қалса, ана ақшам бостан босқа кетіп қалады деген нәрсемен жетістікке жете алмай қалады екен. Көбіне жетістікке жететіндер бағанағы тәуекелшілдер.